Түркияның қос аралы мен Грекия жағалауында тіркелген жер сілкінісінен зардап шеккендер арасында қазақстандықтар жоқ. Мұны еліміздің сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Әнуар Жайнақов растады. Айта кетейік, 6.7 балдық зілзала Түркияның Бодрум курортынан 10 шақырымда және Грекияның Кос туристік аймағынан 16 шақырым қашықтықта тіркелді. Түрік билігі ондаған адамның жарақат алып ауруханаға жеткізілгенін хабарлады. Ал Грекияда екі адамның қаза тауып, тағы 100-ден астамы жарақат алғаны белгілі.